Рахмет. Менің депутат сауалым су ресурстары және интеграция министрі Нұржан Нұржігітовке. Сіздерге мына бір бассыздықты айтайын. Бір фазенда үшін бастауын Қырғызстаннан алатын Шу өзенін өзінің қорасына бұрып алу деген бұл сұмдық қой. Әрбір Шу деген бұл шекаралық өзен, оның бір сағасы сонау Сырдарияға барып құю керек. Бірақ бұл өзен су етектегі елге бармай, Созақ даласы сорлап жатыр қазір, сорға айналып. Тұрғындардың айтуынша, кәдімгі тас, топырақпен бөгет салып, өзеннің ағысын тоқтатып тастаған мына мойынқұмдық кәсіпкерге әй дейтін ешкім жоқ, сот жоқ дейді. 12 мың ірі қарасы бар дейді. Дәлел ретінде дронмен түсірілген видео фотоларын бізге ұсынды. Иә, өзен бірнеше жерден заңсыз бөгелген. Ең қызығы, былтыр маусым айында біздің премьер-министр жұмыс сапарымен Жамбыл облысына барады. Осы мәселенің мән жайын сұрайды. Бірақ жергілікті шенеуніктер, салалық министрліктер бұл жалған ақпарат деп бектеніп кері қайтарады. Мына біздің су ресурстар министрі бұл фазендіні неге сонша қорғаштап әлек? Жағдайды білмей ме, жоқ әлде кәсіпкерге сөз өтпей ме, әлде бірге ме? 12 мың сиыр бар, бұл шаруашылық соншалықты кімге тиесілі? Мына осы жағы түсініксіз. Тез арада мән жайды түсіндірмесеңіздер, даласы сорға айналған Созақ ауданындағы мына 8 ауылдың тұрғындары Астанаға келейін деп отыр қазір. Расында, аңқасы кепкен аймақтың тұзы шығып, өзен жағалаған 80 мың халық экологиялық апатқа душар болудың алдында тұр. Созақтықтардың онсыз да уран өндірісінен көріп жатқан экологиялық зардабы аз емес екенін тағы білесіздер. Енді міне, судың жоқтығынан жайлауы сорға, жазығы қу тақырға айналып, малмен күнелткен халық шабындық шөптің өзін қазір Қызылордадан сатып алуға мәжбүрміз дейді. Әйтпесе бір кездері Сырдарияға дейін жететін Шу өзенінің екі жағы қамыс, айналасы шабындық болған. Қазір әр жерден бір бөлініп қалған тоған суларынан сасыған балдырдан басқа қылтанақ та таппайсыз. Қысқасы, Алатаудан аққан су неге аяғына дейін жетпей жатыр? Су ресурстары министрінен тез арада су реттегіш құралдар мен заңсыз салынған бөгеттерді бұзуға пәрмен беруін талап етемін. Сондай-ақ гидротехникалық құрылыс жайлардың іс жүзіндегі есебі жүргізілсін. Бұған қоса, өзеннің арнасын бұрып алып, айналасын топырақ таспен қоршаған фазенда жайында баяндалған видео фотоға министрлік тарапынан түсініктеме берілсін. Мониторинг пен бақылауды күшейтіп, өзенге механикалық тазалау жұмыстарын жүргізуді сұраймын. Құрметпен, Аманат фракциясының мүшесі Мақсат Толықбай.